алаштың атақтаған атақтағы алар. Бүгін алаш қозғаласының жүзінде арналған дөңгелек үстелінде қош келіпсіздер. Біз осы алаш қозғаласын зерттеп жүрген астаналық нашарлама ғалымдар шақырған болатынбыз. Бірақ уақытқа байланысты кейбіреулердің жиналыстарына қатысты бас тартыватыр. Бірақ біз оны тоқтап қалмаймыз, өйткені көбіс бір адамнан басталады. Сондықтан бүгінгі шарамызға біз сөзге рұқсат етсеңіздер. Алаш зиялыларының жалпы қазақ даласында ұлттық идеяны негіздеген жөнінде елбасы нұрсұлтан әбішұлы назарбаев тарих толқыны еңбегінде былай деп айтқан еді. 20-шы ғасырдың басында ұлттық бірлікті нығайту идеясын алға тартқан рухани зерде игі жақсылар қазақтың ұлттық идеясын жасау міндетін өз мойнына алды. Олар қоғамның түрлі тарабынан шыққандар, әрі ең алдымен дәстүрлі дала ақсүйектерінің өкілі дейді. Ал енді 20-шы ғасырдың басында қазақ қоғамында зиялы қауым қалыптасуының ұрпақтар эстафетасы сияқты болған атап айтқан абзал деп жазды. Ал енді биылғы жыл өздеріңіз білесіздер, алаш қозғалысы жағынан өте жақсы жаңалықтармен басталды.